алейкум оқушылар бүгінгі сабағымызды бастаймыз информатика оныншы класс үшін үшінші сабақ төртінші параграф ап хам құрамалов функцияларын графиклері бесінші параграф басқа бет які кітапқа мұражат. оқушылар өтілген сабақ бойынша үйге тапсырманы тексереміз демек үйге берілген тапсырмада бір қосылған екінің квадраты қосылған үштің кубы қосылған төрттің төртінші дәрежесі аңлатпаны microsoft excel 2010-да онда есаплауымыз керек еді Демек, үйге тапсырманың орынлануы бірінші хам екінші суретте көрсетілген бұл тапсырманы орлау үшін үш түрлі ұсылда орласақ болады бірінші ұсылы формулалар кітапханасының формулалар қатары арқалы орласақ болады екінші мұражаттан, яғни байланыстан пайдаланып орласақ болады үшінші ұсылы бұл дәрежеге көтеріп орласақ болады демек бірінші суретте берілген а екі ячейкасы бірге тең б екі ячейкасы екінің квадраты төрт тең с екі ячейкасы үштің кубы 27 жетіге тең хам d екі ячейкасы дәрежеге көтергенімізде төрт дәреже, дәреже белгісі төрт яғни төменгі екінші суретте 256 ға елу тең біздердің берілген үйге тапсырмамызда осы ячейкалардағы дәрежеге көтерілген санларды бір біріне қосуымыз керек еді е екі ячейкасында теңдік белгісін қойып а екі қосылған б екі қосылған с екі қосылған д екі ячейкаларын жазып Enter түймесін басамыз нәтижеде 288-ге тең болады Егер сілердің үйге тапсырмаңыздың жауабы 288-ге тең болған болса демек сіз өтілген темаға түсінгенсіз әм жауабыңыз дұрыс енді бүгінгі өтілетін темамыз бойынша microsoft Excel 2010-да апуайы apai құрамалы функциялардың графиклерін менюдың вставка бөлімі арқалы график бәнді арқалы пайда етіледі мына суретте көрсетіліп тұрғанындай вставка меню бөлімі график бәнті арқалы біздерге ставка диаграмма деген көріністе hәр түрлі диаграммалардың көріністері келтіріліп шығарылады бүгінгі өтілетін темамызды келің шынығу арқалы түсіндіруге сілерге хәрекет етейін Демек, сабақлығыңызда берілген бірінші шынығуда z тең а қосылған bx қосылған cx квадрат қосылған dx куб аңлатпасын Кесте көріністегі келтір баламыз, хам оның графикін жаратуымыз керек. Демек, біздер бұл жерде x-тің орнынан 0, 0 0,2, 0,3, 0,4 0 -1, 0, -1, 2, 0 3, 0 деген мәніслерді кіртеміз. Хам, мұна көріністегі кестеге ие боламыз. Енді бұл келтірілген кестеге график жаратуымыз үшін вставка меню бөлімінің точечная бәнті таңланады. Хам екінші суретте көріп тұрғаның стай графикке е боламыз. Енді бұл екінші суретте көріп тұрғаныңыздай хар бір үстінде қайсы санға е екенлігі, яғни тен екенлігі хақында ешқандай мағлумат берілмеген. Ол мағлуматты күртуіміз үшін Тышқанша жәрдемінде тышқаншаның шеп басамыз, добавить надписи данных деген бұйрықты таңлаймыз. міне нәтижеде төмендегі айна пайда болады яғни hәрбір нұхаттың үстіне нешеге тең екендігі haqiнда бізге мағлuматты көрсетіп береді енді microsoft Excel 2010-ның және бір қолайлы тәреплерінің бірі басқа бет яки кітапқа мұражат етуге болады бұл жерде де сілердің сабақлығыңыздан бірінші шынығуды да алайық бірінші шынығудың берілгені бойынша сауда шақапшасындағы мағлұматтарға тикарланып арктехника саудасы фирмасы бойынша ұлымаластырылған кесте дүзің делінген берілгенінде демек үш түрі үш түрлі сауда маркетінде бұл жерде маркет бірде маркет 2-де, хам маркет 3-де сауда сленетін табарлар аты 1-де, олардың нұрқыда да 1 лекін саны хам суммалары хар түрлі етіп берілген. Ал 4-ші кестеде болса, ұсы 3-ш маркеттің Таварлар саны хам суммасы бір листке, яғни бетке түсірілген оқушылар сілерден сұрау пайда болуы мүмкін ол үш бетті қандай қылып бір бетке жайластырды деген демек оны орлауымыз үшін ә, сілерге апуайы мысал арқалы түсіндіремен. демек бірінші листте лист бірде б бі ячейкасында қалеген 25, 35, 45, 55 деген сан берілсін лист екіде 11, 22, 33, 44 деген сан берілсін. Хам лист 3-те 100, 101, 102, 103 деген сан берілсін. Енді ұсы берілген санларды бір листке, яғни бір бетке жайластыруымыз, бір-біріне байланыс орнатуымыз керек. Оның үшін, мұна бірінші суретте көрп тұрғаның ұстай, ә, белгісін қоямыз. Демек, лист 1 дейміз. Үндеу белгісі B5. Демек, бұл нені аңлатады? Бірінші листегі B5-інші ячейкадағы санды біз байланыстырып атырмыз. Қосылған лист 2 үндеу белгісі C2. Демек, лист екінші листегі C2 ячейкасын байланыстырамыз қосылған лист үш үндеу белгісі а 4 демек лист үшінші листтегі а 4 ячейкасын демек үш листтің хар бір ячейкасын бір біріне байланыстырдық Хам, екінші суретте көріп тұрғаныңыздай enter түймесін бассақ 159 деген жауапқа ие боламыз енді басқа кітапқа мұражат, яке байланыс. Басқа кітапқа мұражат, яке байланысты орнатуымыз үшін тап қосылған alt, яғни біргелікте тап плюс alt белгілерін бірге клавиш ә, арқалы басамыз. Хам книга 1, книга 2, хам книга 3. Демек, кітапларды бір-біріне біздер байланыстыруымыз керек. Книга 1 менен, книга 2-де мағлуматлар берілген, книга үшке болса ұсы книга бір менен книга екінің бір біріне листлерін яғни бетлерін бір біріне байланыстырамыз оның үшін демек мына жерде көріп тұрғаныңыздай книга бір б ячейкасы лист бір демек ал книга екіде б ячейкасынан бастап F ячейкасына шекем сандар мағлыматлар келтірілген Енді оларды бір-біріне біріктіруіміз үшін Міне, теңлік белгісін қоямыз. А бұл болса книга 3 іті бар болсаңыз, книга 3-ке, книга 1 менен книга 2-дегі мағлуматларды біздер байланыстырып атырмыз. Енді теңлік белгісін қоямыз. А квадрат қаусырманың ішіне книга 1 деп жазамыз. Лист 1. Яғни, книга 1-дегі лист 1-ші ә, ақпаратты аламыз, хам со лист 1-дегі B6 ячейкасы. Қосылған квадрат қаусырма книга 2, лист 2. Демек, книга 2-дегі лист 2 дегі E4 ячейкасын бір-біріне байланыстырды. Хам Enter түймесін басамыз, нәтижеде 55-ке тең болады енді оқушылар бүгінгі өтілген темамыз сізлерге түсінікті болған болса беккемлі үшін бүгінгі өтілген тикар, ә, тикарғы түсініктерге таянып берілген үш сорауға дәптерлеріңізге жауаптарды жазасыз бірінші сұрауда microsoft Excel 2010-да функция графигін қайсы бұйрықлар жәрдемінде әмелге асырылады екінші сұрау пайда болған графиктің үстіне сан мәнісілері қалай жазылады үшінші сұрау бетлерді байланыстырудың қандай ұсылдары бар үйге тапсырма сабақлығыңыздағы 18-ші беттен бірінші тапсырма үшінші беттің б 4 ячейкасына бірінші беттің с үш ячейкасындағы хам екінші беттің 6 ячейкасындағы сандардың қосындысын есаплан. демек бұл жерде b 4 ячейкасына с үш d алты ячейкаларына ешқандай көріп тұрғаныңыздай қандай сан қойылу кереклігі хаққында, ешқандай мағылымат берілмеген демек сіздер қалеген сан мәнісін беріп бір біріне байланыстыруыңыз керек болады Сының менен бүгінгі сабағымызды жумақлаймыз Еңгі сабақларды көріскенше сау саламат болың